Мынандай нұсқасын тыңдамапты әлі, керемет, тамаша. Иә, қайырлы таң, құрметті көрермен, жаңа күн жақсылығымен жарылқасын бейсенбінің. Таңын Алматы арнасымен бірге қарсы алыңыз. Сәлем, достар. Бейсенбі берекелі де табысты күн болсын деп тілейміз. Бүгін таңғы студияның шығармашылығы ұжымы пайдалы және қажет ақпарат дайындады. Сондықтан назарыңыз бізде болсын. Ендеше таңғы эфирді біз бастаймыз! Күнтізбеде 25-ші қаңтар, бейсенбі, бүгін ойға алған жоспарыңыз сәтмен жүзеге ассын деп тілейміз. Я, тәуекел, 25-ші қаңтарда әлемде бір қатар қызық мерекелер аталып өтеді екен. Мәселен, бүгін әлемнің барлық студенті бас қосатын күн екен. Әттен мен студент емеспін. Бірақ сондықтан студенттерді шын жүректен біз құттықтаймыз. Бірақ сен студент болғансың ғой. Болдым, иә. Ұмытпа, иә. Демек, студенттер күнін тойлайтынбыз баяғыда. Иә, міне. Сол осы мерекені бүгін тойласаң болады. Иә. Еске алып түш. Сонымен қатар бүгін ұлттық Ирландия кофесінің мерекесі. Бұл сусынды 1942 жылы Фойнс әуе базасында Джо Шерридан жасап шығарды. Кофенің ерекшелігі оған ирландиялық виски қосылады екен. Міне қызық, 25-ші қаңтарда тағы бір бейресми мереке бақытты аққалалар күні аталып өтеді екен. Неге бақытты аққалалар деген сұрақ туындамай ма сенде? Туындайды, неге? Аққалалар бөлмей ма? Бақытсыз бола ма? Себебі аққалаларды бақытты балалар жасайды екен. Түсінікті, түсінікті. Қазіргі таңда далада аққаланы кездестіру қиын. Өйткені балалардың ойы қарда емес, қазір гаджетте болды. Өкінішке орай солай. Енді айтсе де, достар, қар ермей тұрғанда балаларыңызды далаға шығарып, аққала жасап көріңіз. Бұл өте көңілді процесс. Сондай-ақ бүгін сәнгерлер үшін қызық мереке аталады. 25-ші қаңтарда киімдегі үйлеспейтін түстер күні. Аты өзгеше болса да, бұл күннің маңызы бар. Я, себебі мына біз арулар киімнің түсіне, оның сөмке, аяқ киіммен сәтті үйлесім табуына біз ерекше мән береміз ғой. Сондықтан кейде сатып алған киімің жылдап гардеробта жатуы мүмкін. Енді бүгінгі образың күшті екен. Рахмет! Атап өтейік, біздің стилистіміз керемет жұмыс атқарды екен. Рахмет айтамыз Бибінұрға. Қол шапалақ ұрамыз, иә. Енді жалпы бағана айтқанымыздай, оқылықты сән сәйкес оқылықты болдырмас үшін тілшілер сән әлемі айдарына арнайы бейнематериал дайындады. Ой болса, дәл қазір сюжетке назар аударайық. Кеттік. Әртүрлі реңкте киініп, сөзсіз сәнді көрінеді. Бір киім үлгісіне бірінші түсті қолдану арқылы образды қызық етуге болады. Бірақ бір-біріне үйлесетін реңктерді таңдау оңай емес. Қарылтан құрметті көрермен, бүгін сіз бен біз болып түстердің үйлесімділігі жайлы айтамыз. Сән әрдайым еркін таңдау жасайылатын әлем. Сіз үйренбеген түстер үйлесімі күнделікті имиджіңізді ерекшелеуге және қосымша қаражат жұмсамай ақ гардеробты толықтыруға көмектеседі. Мәселен, бір-біріне мүлдем жараспайтын екі түрлі түсті үйлестіруге болады. Бастысы, түстер палитрасындағы реңктермен дұрыс жұмыс жасай алу екен. Түстерді таңдаудағы ең қиын нәрсе ол комбинацияларды үлестіру. Ол үшін не істеу керек? Ол үшін қорықпай бастау керек. Шеберіне бір-біріне жақын орналасқан түстерді таңдайды. Мәселен, тамаша комбинация ретінде мына образды ұсынғым келіп тұр. Бұл жерде көк пен жасыл қосылған образ өте жарқын және қымбат көрінеді.
Ал енді түрлі жарқын ашық түстерді араластырып көрек. Реңдер шеберіне бір-біріне қарама-қарсы орналасқан түстерді таңдауға болады. Батыл образдар көңіл күйінде көтеріп, өзіңе деген сенімдікті артырады. Я стилистіміз Бибі Нұрбакеева, мен тілшіміз Аружан Ербатырға көп рахмет. Достар, біз таңғы студияны ары қарай жалғастырамыз. Тәуекел, енді осы аптада қауесет және өсек тарату күні барын өткен шығарында біз айтқан едік. Есімде шығар, е? Мен әрине есімде. Нелер күні болған күні, өсек және қауесет күні болған. Ол күнді қалай ұмытасың, Ерзат. Шамасы бұл мерекен әйелдер ойлап тапқан сияқты, менің шеше. Жалпы, қауесет айтуған нәзік жандылар бейін болады. Тәуекел, негізі сен қателесесің. Неге? Директерге жүгінетін болса, әйелдерге қарағанда ер азаматтар өсек айтуға әуес келеді екен. Сондықтан бәрін өйтіп әйелдер қауымына жаба салуға болмайды. Сенің, мен айтайын, сенің сараптаман дұрыс емес. Неге? Иә, сен мүлдем басқа жақты қарағансың. Жоқ, дұрыс. Енді жалпы жігіттер, біз қауесет айтпаймыз, біз тек ақпарат таратып әңгіме айтамыз. Ойпырмай, ойпырмай, жарай. Кәсіпкерліктің мәселесін шешеміз, елдің болашағын ойлаймыз, ертең не істейміз, бүйтеміз, сүйтеміз деген. Шіркін әй, жарай, солай ақ болсын. Біздің әңгімелеріміз ірі ғой. Ірі десейші. Ірі және тірі. Жалпы әңгіме айтқан кезде адамның жаны жайланып, көңілі бір марқайып қалады ғой. Оо, оны білеміз. Енді мұны өсек айту деп қабылдауға да болмас енді. Көрін ғой. Әйтсе де, қауесет қалай тарайды? Тарайды. Енді оны тілшілеріміз дайындаған бейнематериалдан дәл қазір біле аламыз. Мә, қош. Я, мен де көргем, таң қалдым, қалай солай істеуге болады деп. Жарайды, кейін хабарласам жақсы ма? Өсексіз өмір, сөнген көмір. Бұл қауесет таратқанды жақсы көретін жандардың ұраны. Кейде біреудің тағдырын талқылап тұрып, ол туралы өсектеп тұрғанымызды байқай бермейміз. Ал сіздер қауесеттің қалай тарайтынын білесіз бе? Аржан. Ау. Мен бүгін таңертең әйелімді ренжітіп едім. Сонда сен бе? Аға, мен сізге күшті кеңес айтам, бірақ мен сәл ойланайын, сіз бара тұрыңыз. Мен қазір күшті кеңес айтам сізге. Ойланайын? Жарайды, мен асыз. Алло, Арай. Менде сап свежий өсек бар. Тез-тез келе қал. Шаймен айтатын өсек. Тіңнен таққан шығар. Дүрия, не істеп айтсың? Бүккіл жұмысыңды тастада мен тыңда. Ану біздің жұмыстағы Нұрланаға бар қой, үндемей жүріп бәлекен. Я, әйел марғы көк ала қойдай сабап тыстаған қой. Бүгін көрдің сау тамтығы жоғана кісініші. Ужыз, енді екеуі ажырасайын деп атыр екен. Білмей мә, үндемей жүріп бәлекен қой. Енді екеуі ажырасы ана үй. Кімге қалады екен, әйеліне қалам екен, өзіне қалам екен, а? Жарайды түр, я, мен қай жұмыстарым бар, я. Мына айтқанды ешкімге айтпа, жарай ма? Саған ғана айтып отырмын, ешкімге айтпа. Алло. Қайдағы ажырасқан? Жай ғана сөзге келіспей қалдық қой біз. Кім айтып жүр оны? Екіншіден, үй артында кісі барын ұмытпаңыз. Еңізде дау жанжал орын алған жағдайда көршілердің құлағы түрулі болатыны жасырын емес. Аға,
Мен қараңызшы, сізге түсіндіріп тұрмын. Біріншісі мынау, екіншісі мына адрес. Одан кейін барахолкаға да бару керек, бүгін бару керек. Мен ой, маған не демеші, аға, мен саған айтып тұрмын ғой, барып түсірім керек деп. Ертең мысалы менде таға 9:30-да выезд, бірінші выезд. Шын айтам, аға, оған бару керек. 2006 жылы америкалық психологиялық журналда жарияланған зерттеу айналасындағылар жайлы жағымсыз ақпаратпен бөлісу адамдарды бір-бірімен жақындастыра алатынын көрсетті. Тәжірибе басқарушысы Дженнифер Боссының айтуынша, позитивті емес жағымсыз өсек қана адамдарға жақындық сезімін сыйлаған екен. Ғайбат сөз тарату окситоцин гормонының деңгейіне әсер ететіні де дәлелденген нәрсе. Ол жағымды эмоцияларға жауап береді екен. Мүлде ешкімді өсектемеге тырысқанның өзінде екі адамның басы қосылған жерде артық әңгіме еріп жүреді. Бүгіннен бастап өзі керекші, өсек айтпайықшы. Дұрыс айтасың, қашаннан бастаймыз бірақ? Дәл қазіргі сәтте бастайық. Иә, өсек айтпаймыз, ешкімді жамандамаймыз, дамимыз. Ана Айдос айтам да, келесі аса болады ғой, бір уақыт. Айдос, мен де лақтық береді. Мысалы саған, сен шақ... Бірақ андай жамандаған емес та? Просто құдайдың өзі кешірсін. Сізбен өсек айтатын адам сіз туралы да қауесет тарататынын ұмытпаңыз. Қауесет тарату ешкімге опа берген емес. Біреуді өсектей отырып, сіз оның жүрегіне жара салып жатқаныңызды байқамайсыз. Сондықтан бұл әдеттен безіп, оның орнына пайдалы іспен айналысыңыз. Ой, yeah. Біздің қыздар қатырды. Керемет. Жалпы, иә, жалпы бұл сюжетке біз жақсы деген баға қоямыз. Бәрі де жарады, керемет, өте қызықты болды көргенге. Ең басы, иә, біздің қыздардың актерлік шеберліктері бізді тәнті етті. Иә. Енді бұл сюжеттен ұққанымыз не? Тәуекел, сен не ұқтың? Енді біз бағдарламаның басында мен келіп Перизатқа жаңа қалжыңдаймын ғой. Перизат, қандай жаңалық оқыдың, не білесің деп. Сөйтсе Перизат жаңалық емес. Өсек айтып отырады. Ел не айтады екен, қандай жаңалық, басқа жаңа жеке өмірде қандай жаңалықтар болды, соны қарайды екен. Сондай енді, заман сондай, қазір әлеуметтік желіні ашсам болды, анау аняқта жүр, анау аняқта жүр, анау бейті. Негізі өсектің жаңағы ешкімге зияны тимейтін өсектер де бар, тәуекел. Сондай бар ма? Иә, мысалы бағана мен ешкімге зияны тимейтін өсек айттым. Сондықтан ол бір жағынан көңілді көтереді. Сен тықылдап күлдің. Сен көңілің көтеріліп қалды. Көрдің ба? Мен сен өсек айту арқылы сен көңіліңді көтердің. Сондықтан өсектің жақсы да жаманды жағы бар. Бірақ жаман өсек айтпайық. Жалпы мен ойлаймын, егер жақсы жаңалық болса, ол керісінше ол жақсы жаңалықтар айту керек та. Анау пәленшең мынандай болыпты, пәленшең бүйтіпті, анау сөйтіпті. Үйлі болыпты, ойбай, қалай алыпты, бүйтіп алыпты, сөйтіп алыпты деген сияқты пайдалы өсектер айтайық. Сондай нәрселерге қуанып, шыны керек, берекелі болсын деп айту керек қой. Дұрыс айтасың, иә, достар. Ендеше біз жарнамаға кезек берейік, ары қарай бағдарламамызды жалғастырамыз. Алыстамаңыздар. Ал енді жаңа күнді Алматы арнасымен бірге қарсы алып отырған барша көрерменге тағы да бір қайырлы таң дейміз. Иә, дәл қазір таңғы асын ішіп отырған достарға астарыңыз дәмді болсын деп тілейміз. Бүгін бейсенбі, 25 қаңтар. Достар, бейсенбінің берері мол болғай, күн сүйінші жаңалықпен басталсын. Биылдан бастап елімізде әлеуметтік төлемдердің мөлшері ұлғаяды. Осы орайда кеңінен ақпарат алу үшін студияға Алматы қаласы бойынша Еңбек және әлеуметтік қорғау комитетінің зейнетақы және әлеуметтік қамсыздандыру бөлімінің бас маманы Әлия Наурызды шақырдық. Қарсы алайық. Саламатсыздар ма? Қайырлы таң. Өте жақсы. Өте жақсы. Өзіңіз кірісіп бүйді бастап кеттіңіз ғой. Көңіл күй жақсы да? Иә. Бәрекелді, қуаныштамыз. Жалпы енді Еңбек және әлеуметтік қорғау комитет мамандарының таңы немен басталады? Неден басталады? Шаймен басталады дейді. Шаймен. Сіз сияқты. Жоқ, иә, сіз сияқты. Енді 9-да басталады. 9-дан 6-ға дейін жұмыс істейміз. 6:30-ға дейін жұмыс істейміз. 1-ден 2-ге дейін обед. Әрине, келіп, компьютерімізді қосамыз, дайындаламыз. Негізінде бүкіл жұмыстарымыз компьютермен. Отырықшы жұмыс дейді. Иә, отырықшы жұмыс. Негізінде... Арасында бүйтіп жаттығу жасау деген, билеп қою деген бар ма? Бар, әрине. Бастықтарымыз өткені кішкене тұрып, жүріп, қалайын алып, тыңыздырып, иә.
негізінде отыратын жұмыс, күні бойы отырамыз. Өйткені компьютер, компьютер өшсе болды, жұмысымыз бітті. Бәрі компьютерде бүкіл әлеуметтік нелері. Төлемдер базамен тағайындаймыз өткені. Компьютер істемей қалса, бітті, жұмыс жоқ дейсіз. Жұмыс жоқ, иә. Ал енді ол комитетте сіздің қызметіңіз қандай? Мен әлеуметтік қамсыздау бөлімінің бас маманымын. Бізде 4 отдел бар, 1, 2, 3, 4. Бәріміз зейнетақы төлемдерін, әлеуметтік төлемдерін тағайындаймыз. Мысалы, соңға бар болар құжаттарын тапсырады ғой. Құжаттарын тапсырғаннан кейін олар бүкіл құжаттары бізге келеді. Біз ол құжаттарды қараймыз, дұрыстығын, бүкіл пиютарын, құжаттарын бәрін тексеріп, заңға сәйкестендіріп, біз оларға тағайындаймыз. Бұл зейнеткерлер, иә? Олар зейнеткерлер, әлеуметтік төлемдер, мысалы, бала күтіміне бір жарым жасқа дейін төленетін жәрдемақы бар. Оларды біз тағайындаймыз. Олар егер жұмыс істемесе, әлеуметтік сақтау қорынан тағайындалады, а егер жұмыс істесе тағайындалады. Егер жұмыс істемесе, бізден тағайындалады. Бір жарым жасқа дейін. Оларды біз қол қойып, біз қол қойғаннан кейін олар ақшаларын алады. Бәрлігі сіздің қолыңыздан өтеді екен ғой. Иә, сіз шешеді екенсіз бұл барлығын. Біз қол қоямыз. Адамның тағдырын шешеміз дегендей сөз. Шынымен де, иә? Тамаша. Қанша деп жазылады, сонша болып кетеді. Енді тақырыпқа көшсек, биылдан бастап әлеуметтік төлемдер мөлшері ұлғаяды екен. Осы төлем қай санаттағы адамдарға және қанша мөлшерде ұлғаяды? Енді зейнеткерлерден бастайық. Олардың жасына байланысты зейнетақы төлемдері 1 қаңтардан 2024 жылдың 1 қаңтарынан бастап олар алынатын мөлшерлерден, зейнетақы мөлшерлерден олардың төлемдері 9%-ға өсті. Ал 1 қаңтардан бастап айлық есептеп көрсеткіш өзгеруіне байланысты, ең төменгі күнкөріс деңгейі өзгеруіне байланысты мемлекеттік базалық зейнетақы өзгерді. Қалған әлеуметтік төлемдері олардың ішінде көп балалы аналар, мүгедегі бар адамдар, сосын алтын аға күміс алқа алатын иегерлері, олардың мөлшерлері айлық есептік көрсеткішке және ең төменгі күнкөріс деңгейіне өсті. Соған байланысты өсті. Енді осы төлем мөлшері автоматты түрде қосыламын, жоғалды оған барып құжат өткізу керек пе? Жоқ, ол автоматты түрде электрондық іс макеттері бойынша, олар автоматты түрде жыл сайын өзі қосылып отыр. Өзі автоматты түрде қосылады, ақшаларын өзі автоматты түрде жіберіледі. Барудың қажеті жоқ, ешқандай құжаттар тапсырудың қажеті жоқ. Енді көп балалы аналарға қандай жәрдемақы түрлері бар? Енді көп балалы аналарға біздің тарапымыздан төлейтін ол көп балалы аналарға 4 бала болса, біз ай сайын бала 18-ге толғанша біз әлеуметтік жәрдемақы төлейміз. Ол 4 баладан аз болмау керек. Аз болмау. Сенде неше бала? 2 бала. Тағы 2 керек. Саған да 2 керек. Маған 2. 59 мың төленеді сол кезде. Тағы 2 бала. Жақсы екен. Ол балаға, бала санына байланысты мөлшерлері өзгереді. Жыл сайын өзгеріп отырады деңізші? Негізінде жыл сайын өзгеріп отырады, а бала санына оның мөлшерлері өзгереді. Негізі 5-10-5-тен балаға сол мөлшерлері өзгеріп отырады. Қанша бала бар, сол бойынша өзгеріп отырады. Негізінде жыл сайын да өзгереді. Бірақ бала санына да өзгереді. Енді мүгедектігі шектеулі балаларға қандай жәрдемақы төленеді? Енді мүгедектігі шектеулі 18 жасқа дейін бізде жәрдемақы төленеді. Ол мүгедек бар адам... Баласы, мүгедек баласы бағы әкесіне, атасына төленеді 18 жасқа дейін. Қосымша өз атына әлеуметтік, мүгедегі бойынша әлеуметтік жәрдемақы алады. Сонда 2 төлем алады. 18 жасқа дейін, жаңа әлеуметтік, мүгедегі бойынша әлеуметтік жәрдемақы, ол мүгедегі бойынша, сұрағы бойынша төленеді. Әлия ханым, енді алда уақытта қандай да бір өзгерістер тағы бола ма? Енді алда әлі өзгеріс болады деп айтамаймын, өткен ол, мысалы, заң жыл сайын өзгереді ғой, біз әлі оның алдын ала білемаймыз қандай заң өзгереді, не болады. Мысалы, 1 июльден бастап, 23 жылдан бастап әлеуметтік кодекс енгізілді ғой. Енді ол, біз алдын ала өйтіп айтамайыз, мынандай болады, анандай болады деп, ол өз орнымен жүреді ғой. Ондай бізде алдын ала айтудың оның несі жоқ сияқты маған ойымша. Өйткені біз өзіміз білмейміз, ерте не болады екен.
түсінікті. Көп рахмет сізге. Енді біздің көрермендерге бір тілегіңізді білдіріп қойсаңыз. Енді ең бастысы денсаулық қой. Біз 20-шы жылы көрдік қой ауырған не екен. Енді денсаулық күндеріңіз әр күн әр шығушымағыңыз сәтті өтсін. Жақындарыңыз аман болсын, ол ең бастысы ол ғой. Отбасында негізінде жақсы болса, бәрі тыныш болса, жұмыста да достарымен де бәрі үлестеді. Сол үшін ең бастысы ол денсаулық, әр күн сәтті, күлкілі немен өтсін деп. Көтеріңкі көңіл күймен өтсін. Рахмет. Сізге де сол жақсылықтарды біз тілейміз, аман болыңыз. Ал енді біз жарнамаға кезек береміз. Алматы арнасының тікелей эфирінде жарқын таңның кепіліне айналған таңғы студия бағдарламасы. Достар, біз эфирді әрі қарай жалғастырамыз. Бүгін студияда қонақ қабылдау күні. Сол себепті кезекті мейманымызды қарсы алайық, тәуекел. Таңғы студияның төрінде отандық Санеева компаниясының директор серіктесі Айжан Рахметолла қызын қарсы алайық. Hey! Қайырлы таң, Айжан ханым. Саламатсыздар, қайырлы таң. Студиямыз қош келдіңіз. Рахмет. Қалай жеттіңіз? Күшті жеттім. Тамаша. Сіз Санеева компаниясының өкілі екенсе. Енді компания талай ауруға шипа болатын жақпамайлар дайындаумен айналысады екен. Компания өнімдері қандай дерттермен күреседі? Жалпы біздің Санеева компаниясы бұл отандық компания. Қазақстанда бой көтергеніне міне 6 жылдың көлемі болды. Алғаш компания 2018 жылы наурыз айында құрылғаннан бастап, қазірге дейін мен тіркеліп жұмыс жасап келе жатырмын. Міне 6 жылдан бері осы компаниямен біргемін. Компаниямызда жалпы 25 түрлі өнімдер бар. Ерекшелігі барлығы таза табиғи шөптерден жасалған. Құрамында ешқандай химиялық қоспа жоқ. Адамдардың денсаулығына пайдалы. Осындай табиғи өнімдерді халыққа таныстырумен жұмыс жасап келе жатырмыз. Бұл қай мемлекетте жасалады? Біздің компанияның өнімдері барлығы өзіміздің Қазақстанда өндіріледі, отандық өнімдер. Өзіміздің Қазақстанда өсірілетін шөптерден. Өзіміздің Қазақстанда Талдықорған Текел ауданында өсіп жатқан кәдімгі таудың табиғи шөптерінен рецептер бойынша дайындалып жасалған. Осындай таза шөптен жасалған витаминдер. Тамаша. Ал оның енді нақты пайдасы бар, жоғын қалайығын анықтайсыздар? Дәрігерлер бар ма тексеретін? Біздің компанияда арнайы зерттеу орталығымыз бар. Және компанияда арнайы дәрігер мамандар жұмыс жасайды бізбен бірге. Сонымен бірге көптеген мемлекеттік органдар бізбен бірге жұмыс жасайды телбесіп. Компаниядан қандай өнімдер шығады? Тек қана жақпамайлар ғана шыға ма? Жоқ, біздің компанияда биокрем флоретин деген атайгылы қазіргі таңда Қазақстан бойынша танымал крем. Осы бір крем енді 120 түрлі ауруға ем деп айтам, сен артық болмаса. Өйткені 5 жылдан бері өзім осы өнімді халыққа таныстырып келе жатырым. Шынымен де шынайы нәтижелермен қазір халықтың көзі жетті. Сондықтан сіздерге бүгін келіп отырмын. Басқа өнімдеріміз бізде қаншама келіншектер бала көтеріп сәбилі болды. Қазір енді бөпелер 3 жасқа келіп қалғандар бар. Нақты өзіміз көріп, өзіміз өнімдерді ұсынғаннан кейін. Қаншама адамдар цирроз петиннан операцияға барады деп тұрған жерінен жазылып, бізге алғыстарын білдіріп жатыр. Сондай керемет нәтижелеріміз көп енді. Бәрекелді. Ал бұл енді өнімдеріңізді пайдалану жас шектеу бар ма жалпы? Осындай жастан бастап пайдалану керек деген жоқ? Енді біздің өнімдер барлығы жаңағы витаминдер болып есептелетіндіктен, жаңадан туылған сәбилер 3 айдан жоғары, еңкейген қарттарға дейін барлығы пайдалануға болады. Ешқандай ағзаға залалы жоқ. Онда жақсы екен. Енді неліктен бұл бизнесті отбасылық бизнес деп атайды? Отбасылық идеядан туындаған ба сонда? Жалпы бұл компанияға менің таңдауымдағы себебім, бұл компанияның президенті Санеева Роза Қожахметқызы, Қызылорда қаласының тумасы. Сол кісі осы салада осы өнімдерді халыққа таныстырып, осындай бизнеспен 18 жыл бойы айналысқан екен. Мен ол кісіні таныған кезде, сол кісінің жаңағы керемет дана тұлға ретінде, сондай бір қамқор ана ретінде, және бизнесмен ретінде маған өте қатты ұнады. Сондықтан ол кісілер бірінші өздері отбасылық бизнесті бастап құрған, яғни аналы балалы екі кісі.
Сәнеева Роза Қожахмет қызы, және Сәнеев Нұржан Дүйсенәлі ұлы деген аналы балалы осы екі кісінің құрған компаниясы болды. Енді Роза Қожахмет қызының мақсаты әр қазағым бай болсын деген мақсатпен. Қазақтың қара көз қыз келіншектерін біз сияқты үйде отырған аналарды кәсіпке баулу арқылы қазіргі таңда енді үлкен бір коллектив болып, үлкен компания болып, тек қана Қазақстан емес, басқа мемлекеттерге де біз өнімдерді таныстырып, халыққа көмегімізді тигізіп жатқан жайымыз бар. Тамаша, тамаша. Енді өзіңіз бұл компания қалай келдіңіз? Қайдан таптыңыз? Өзім келген себебім, ең бірінші менің әкем қайтыс болған жылдары менің анам қатты стресс болды. Сонымен ол кісі ұйқысыздық ауруына шалдықты. Бір жыл бойы ұйықтай алмады. Сол кезде мен көптеген енді қазір интернетте дамыған заманда іздейміз ғой, қандай өнім көмектеседі деп. Дәрігерлерге барып ешқандай көмегі болмады. Содан бір күні мен осы компания алғаш құрылып жатқан кезі болатын. 2018 жылдары осы компанияны естіп, ақпарат алып көрейін деп өнімдер жайлы көрдім, таныстым. Сосын анама осы өнімдерді апарып көрейін деп ұсындым. Ең бірінші карвалин деген бір өнім бар екен. Сол өнім жағы нервті, жүйкені тыныштандырады, ұйқыны жақсартады деген естіп, осы өнімдерді алып анама бердім. Анам 15 күннен кейін таң атқанша ұйықтамайтын кісі уже таңда бір-ақ рет оянатын болды. Ары қарай бір ай пайдаланғаннан кейін ол кісінің ұйқысы жақсарды. Содан мен ойладым, сыртына қарасам, барлығы өзіміздің Қазақстанда өндірілген. Құрамы таза табиғи шөптен жасалған. Мен ойладым, осындай жақсы өнімді неге біз басқа халыққа таныстырмасқа? Өзіміздің елімізден, өзіміздің Қазағымыздан шығады екен. Неге мен бұны адамдарға ұсынбасқа деген ой келді. Өзім нақты анамның несінен өткізгеннен кейін тәжірибесінен мен бұл өніммен жұмыс жасайын деп шештім. Үйде отырған анадан қазір енді 5 жыл болды компанияда жұмыс жасап. Қазіргі таңда жеке көлігімізді алып, Алматыдан өзіміздің пәтерімізді алып, жылына 3 мәрте отбасымызбен шетелге саяхатқа баратын сондай жағдайға жетіп отырмыз. Тамаша, тамаша. Бәрекелді. Енді өнімдердің ішіндегі ең бір хит тауар дейді ғой. Сол қайсы? Біздің компанияда негізінен барлық хит тауар десек болады. Соның ішінде 3 керемет өніміз бар. Біреу бұл флоретин биокрем. Флоретин биокрем қазіргі таңда қаншама адамдардың жаңағы көздерінің көруіне, құлақтары естімей қалған қанша адамдардың құлақтарының естіп кетуіне себепкер болып жатырмыз. Көптеген Қазақстан бойынша 500-ден артық аталар мен апалар көбінде құлақтан көзден проблема бар, сол кісілерге біз көмегімізді тигізіп алғыстарын алып отырмыз. Және биокрем енді халықтың әрбір отбасында болуға тиісті крем, сондықтан бұл керек кезінде бірден пайдалануға болады. Сондықтан бұл крем қазіргі таңда Қазақстан бойынша сұранысқа ие кремнің бірі. Флоретин биокрем. Аллергияға көмектесе ма? Аллергияға гайморитқа көмектеседі. Гайморитқа. Сосын сезонный аллергия, көздің қышуы, көзден жас алу, сол кезде көздің ішіне қолдануға болады кремді. Да, дене қышиды ғой. Аллергияның себептері ол негізі бауырдан болады ғой, медицина тұрғысынан. Адамның ағзадағы аллергия, сіздің бауыр дұрыс болмаса, паразит құрт болса, сол жағдайда ішкі жақты жылақтар, токсиндер тазалау керек. Бізде ондай өнімдеріміз бар. Бірінші біз ішкі ағзаны тазалаймыз, одан кейін барып иммунитетті көтереміз, сол кезде аллергия өздігінен жоғалады деген сөз. Енді ішкі ағзадан басқа сыртқы ағзаға тәнге көмектесетін? Сыртқы әсемдікке жаңа қазіргі кезде адамдардың барлығы біледі коллаген ішеді, әйел адамдар болсын, ер адамдар болсын. Коллаген деген өніміміз бар бізде. Бұл халал сертификатталған, таза табиғи, құрамында 21 түрлі амин қышқылы және балықтың теңіз коллагенінен жасалған. Жаңағы әйел адамдардың бет терісінің салбырауына, босауына, ерте әжім түсіп кетуіне соған көмектеседі. Және үлкен кісілердегі жаңағы буындардың ауруы, буындардағы жаңағы сұйықтық азайып кетуі, аяқ қолдарын сырқырап қақсауы D3 витамин кемдігінен болады ғой енді. Осы коллагенде бізде арнайы D3 қосылған. Шикізаты Францияда өндіріледі, ал басқа құрамдар Қазақстанда қосылған. Сонымен осы коллаген өніміміз бар қазіргі таңда. Тамаша. Тамаша. Я, енді біздің көрермендерге бір тілек айтып жіберсеңіз. Көрермендерге айтар тілегім, қазір жалпы менің мақсатым әр қазағым бай болсын деген мақсатта. Өйткені әрбір қазақ бай болуға міндетті. Және әрбір қазақтың қыз келіншектері үйде отырған ана болсын, және басқа студенттер болсын, барлығы да кәсіп жасаса, әр адамның кәсіп жасау, бизнес жасау қолынан келеді. Және осындай мүмкіндік болып тұрғанда өзіміздің елімізден, өзіміздің жерімізден шығып жатқан табиғи өнімдерді қолдану арқылы денсаулығыңыз жақсарып, және
халыққа пайдамызды тигізсек, бұл нұр үстіне нұр болар еді. Ең соңында айтарым, әр елдің емі өз жерінде, өзіміздің отанымыздан шыққан таза табиғи өнімдерді қолдануға баршамыз атсалсайық. Бәрекелді. Рахмет, рахмет, Айжан ханым. Көп рахмет сіздерге, істеріңізге береке тілейміз, еңбектеріңіз жана берсін, үлкен-үлкен белестерден көріне беріңіздер. Рахмет, рахмет сіздерге де. Ал біз жарнамаға кезек береміз, одан кейін жұлдызды қонақтарымыз студиямызға жайғаспақ, сондықтан алыстамаңыздар. Берекелі бейсенбінің әр сәті тек шаттық пен қуаныш сыйласын, достар. Шағын жарнамадан соң қайта оралдық эфирде таңғы студио. Студиямызға кезекті қонақтарымызда келіп қалды. Ендеше солтүстік Қазақстан облысынан арнайы ұшақпен келген Қызылжар продакшн тобы. Жалғас, Элияс және Қуанышты ортаға шақырайық. Иә, жігіттер таң суы шақырдық, олай болса қарсы алайық. Ассалаумағалейкум, қорғастарым. Амансың ба сыйласқан шын достарым. Жалған достан кегізде шаршағанда. Сендер бізде тұрамын сырластарым. Қош келдіңіздер. Ау, қалай жеттіңіздер. Біріншіден қайырлы таң барша алматылықтарға. Я жақсы жеттік. Жақсы жеттік дегенде мен өзім Алматыда тұрамын. Оқумен осындамын, жігіттер жақсы жетті. Сонда қалай, сіздер бір топсыздар, бірақ сіз бөлек жүресіз бе? Иә, мен Алматыға оқуға келдім, жігіттер Петропавлда. Бірақ бірге жұмыс істейміз. Қайда оқып жатырсыз? Мен Жүргенов академиясында оқимын. Қандай мамандық? Арт менеджмент продюсер мамандығында оқимын. Бірінші курста оқимын. Болашақ продюсер. Иә, бұйырса. Тамаша, тамаша. Ал енді топтарыңыз туралы айтып берсеңіздер, қалай құрылдыңыздар, неше жыл болды бірге істеп жатқандарыңыз? Иә, неге Қызылжар продакшн деп аталады топтың аты? Қызылжар продакшн деп, себебі біздің солтүстіктің, жаңа Петропавл қаласы негізі Қызылжар деп атаймыз да өзімізде, арамызда, ішімізде. Сол себепті осы өңірімізді таныту мақсатында Қызылжар деп қойдық. Қазіргі уақытта міне бір жыл уақыт өтті. Бір жылда біз жұмыс жасадық міне жігіттермен. Және де міне шаштары бүйіп әтті әнімен өңірімізді де танып жатық деген. Петропавл емес, Қызылжар ретінде таныттыққымыз келді. Біздің өңірді қазақша, сондықтан қазақша ән жазып, сөйтіп. Өздеріңіз байқасаңыздар, солтүстіктен көп танымал адамдар шыға бермейді негізі енді. Саусақ пен санарлықтай ғана, мысалы, Исаәли Мұса, Әзімбек Байлин дейтін секілді танымал кісілер ғана шамалы. Соның қатарына қосылу арманымыз болып, бір жиналып балармен, кімде не бар, колонка бар, ноутбук бар, бір студия құрдықта. Өзіміз жұмыс жасап бастап кеттік, солай бір кішкентай болсында бір белесті бағындыруға тырысып жатырмыз. Тамаша, тамаша. Сендерге қарап, көзім тоймай отыр. Негіз солтүстіктің адамдарымен онша қатты араласпаймын да? Сіздер маған бір жаңадан ашылған бір материк сақ болып тұрсыздар. Негіз көп ойлайды, солтүстікті орыстан алып кеткен деп. Негіз ол стереотип, солтүстікте енді саны аз болса да, сапалы қазақтар өте көп. Қазақша сөйлейді, таза қазақша сөйлейді. Біздің жақта да әншілер де, ақындар да, жазушылар да бәрі де бар, бізде талантты жастар көп, бірақ Қазақстанның шоу-бизнесіне көп таныла бермейді, шыға бермейді. Өткен алыста десенші Алматыға. Алыста, суық. Енді жақын танысы отырайық, Жалғас кім, Ильяс кім, Қуаныш? Менің есім Жалғас болып, менің есім Ильяс болып. Қуаныш деген мен. Тамаша, тамаша. Танысқа қуаныштымыз, мен Перизатпын, ол тәуекер. Танимыз. Сіздердің өздеріңізден көрі әндеріңіз өте танымал бүкіл Қазақстанда. Шаштар үрбейіп, бір нәрсе үрбейіп деген әндеріңіз бар қой? Иә. Қалай хитке айналды? Негізі көбі ол әнді, енді жартысын отады, жарты аудитория керісінше бұл не ән, дым мағынасы жоқ деп айтады енді. Бірақ біздің басты мақсатымыз ол бір стиль табу болып. Қаз байқасаңыздар көп деген әншілердің өздерінде стильдары бар, Калифорния, тіпті Қайрат Нұртастың өз стилі бар ғой. Сол сияқты енді қатты мағынасы терең әндер, Шамиш атамызды кіндей мағыналы әндер шығарған жоқпыз. Тек біздікі эмоция сыйлау, көңіл көтеру, проблеманы ұмытып, бір билеу, сондай бір жеңіл ән шығарымыз келді. Осы стилді ұстап алдық та, сол стилде ән ойлап таптық. Ал хиттің шоуы, енді үшеуміз студияда жиналдық, отырдық. Мен өзім аранжировщикпін, музыкасын жазамыз. Балалармен ән жазып.
Тек авторы негізі. Сіз сөз жазасыз. Yeah. Сіз аранжировкасын жасайсыз. Әнін сіз шығарасыз ғой деймін осы. Әнді айтамыз ғой, біз шығарамыз, айтамыз. Сіз бірге шығарасыз. Командада 5 адам біз, иә. 5 адам. Сәлем айтып кетейін, Нұрпейіс, Темірлан, Диджей Хан. Барлықтарыңа сәлем. Ол жігіттер де Петропавлдан ба? Петропавлда қалды, иә. Біз негізі 6 адамбыз командада. Және барлығының өз жұмысы бар атқаратын. Әркім жаңа әуен жазады, сөзін жазады, аранжировкасы бар. Барлығын өзіміз істейміз. Тамаша, тамаша. Мен сонымен бұл ән солай шықты. Иә, біз негізі оны өтеді деп ойлаған жоқ едік. Өзі айтсыншы, сөзін қалай жаздыңыз? Ана сөздер деген кейінді ешкімде жоқ сөздер ғой. Жоқ, сөздер өзіміз. Үрбейіп. Бұл Ильяс қайырмасын жазды. Сол емес па? Шаштар үрбейіп дегенді мен жаздым. Әркім өз партиясы жазды. Әй, бәсе осы сенен шығады сол сөзді. Пост ГАИдің қасында кетіп бара жатқан кезде шаштар үрбейіп деген кетті, диктофонды қостымда жазып алдым. Сонымен студияға асықтым ғой барғанша, тез тез ананы жазайын. Екі сөзді? Иә, ары қарай сосын на ходу шықты. Кетті, иә. Тамаша. Қызық болған екен, иә? Иә. Енді Ильяс, қазір бір жылдың ішінде репертуарда қанша ән бар? Осы жайында айтып берсең. Қазір репертуарда үш ән болды, иә? Үш ән. Үш ән бар. Үшеуміздің бірге айтатын үш әніміз. Әркімде жеке әндер де бар. Осы әнге дейін екі ән жазылды ма? Жоқ әлде, бұл әннен кейін екі ән жазылды ма? Әннен кейін жазылды. Кейін. Сонда сендер бірден әнді жаздыңдар, бірден ол хитке айналды. Сондай бір бақ бұйырды ғой. Иә. Бейнебаян түсіріп үлгердіңіздер ма әлде? Бейнебаянды біз асығыс бір өтірік 2 сағатта түсіре салдық. Сол 33 миллион жинап тұр ғой, ұятай. Дұрыстап түсіру керек еді. Негізгі нақты қызығын айтайын да. Бізде мынандай болған да, Жалғас текстін жаңа жазып алып келді деді ғой. Алып келді студияға, кейіннен жаңа үшеуміз отырдық. Аранжировкасын қосып, негізі Жалғас бізде аранжировка жазады, музыкасын жазады, текстін енді барлығымыз бірге отырып құрастырамыз, әркім өзінің партиясын негізі өзі жазған болатын да. Содан кейін видеоға түрдік, жігіттерге жаңа WhatsApp-қа жібердік, WhatsApp-қа жібердік. Сосын жаңа Нұрпейіс дейтін жаңағы біздің продакшндағы жігіт, командадағы жігіт TikTok-қа салып жіберді. TikTok-қа салып жіберді, ол бір 10 күннен кейін бірнеше қаралым жинады. Бірнеше қаралым жинады. Бәленбай мың жинады. Миллион. Миллион жинады, иә. Алғашқы миллионды сол TikTok-тағы видео көтерді. Студиядағы жай жігіттерге көрсетті. Содан кейін жұмыс істей бастады. TikTok-тан кейін уже басталды. Осы әнді шығару керек дедіңіздер. Комментарийлер кетті. Осы әнді келді. Енді осы ән шыққаннан кейін, шыққанда қанша болды өзі? 8 айдай. 8 айдай. Осы 8 айдың ішінде өмірлерім өзгерді ма? Тойға шақырып дегендей, Алматыға, танымалдылықтарың артып. Енді керемет танымал деп айта алмаймын, бірақ тойға жайда шығып жүретінбіз. Біз тамада болып, мысалы Қуаныш тамада, мен диджей болатынмын қасында. Жалпы өнер саласында жүрген адамдарымыз ғой. Сіз ше? Мен де ән айтамын. Тойда ән айтасыз, иә? Профессиональный әнші бұл. Негізі мен Солтүстік филармонияның әншісімін. Филармония. Нақты жаңағы штатный жұмысың сол ғой, иә? Айлық алатын, пенсионный түсетін жұмыс. Сіздікі ше? Сіз студентсіз ғой, айтпақшы. Біз бірге актер мамандығын бітіргенбіз, колледжден оқығанбыз. Жалғас екеуміз. Біз колледжден бері бірге өлең жазатынбыз да, жалпы. Штатта қай жердесіз? Жұмыс жасайтыным ба? Мен университетте жұмыс жасаймын. Айттым ғой. Иә. Университетте жұмыс істеймін. Мұғалімсіз. Шаңырақ театр дейді бар, сол театрда сабақ беремін. Театрда. Бәрекелді. Перизатқа қатты мәніңізді ол кім қай жерде, пропискаңыз қайда жүр? Бәрінде пенсионер болмаса қиын айналайын. Үй алу керек десең. Енді жігіттер, Алматы жалпы өнердің ордасы, өздеріңіз білесіздер, өнердің бәрі осы жерде. Ойда бар ма болашақта Алматыға көшу, осы жерде жұмыс істеу? Ай, алдыңыз землетрясениеден кейін ойланып қалдым кішкене. Сәл деп. Шошып киінбей ақ шығып кеттік. Менің қызыл жарым қайда? Иә. Бізде ондай атымен жоқ қой. Қайда болып едің ол кезде? Мен общежитиеде жатақханада болдым, подвалға жүгірдік астына. Қыздар далаға жүгірді. Білмеймін неге подвалға жүгіргенін. Далаға шығу керек еді. Ондайды көрмеген. Шошығанда. Ал жалпы иә, Алматыда мүмкіндік көп. Оны байқадық, көріп жатырмыз, танысып жатырмыз көп кісілермен. Болашақта жігіттерді келет деп ойлаймын, мен бәлкім қалатында шығармын. Тамаша. Ойда бар. Ойда бар. Келу ойларыңызда бар. Иә, жұмыс жасауға. Енді жүре бермей созылып келіңіздер Алматыға. Болды, болды, келеміз. Мен де сіздер сияқты сөйлеймін. Енді таңғы тілек сұраймыз сіздерден кезек-кезек. Камера қарап біздің көрермендерге
құрметті алматылықтар, барлықтарыңызға тағы да қайырлы таң. Таңғы ас ішіп жатқандарыңыз болса, астарыңыз дәмді болсын. Жұмысқа, сабаққа баратындарыңыз болса, күндеріңіз сәтті өтсін деймін. Барлықтарыңызға тек еңбектеріңізге жеміс тілеймін. Жұмыстарыңыз алға баса берсін. Бастысы денсаулықтарыңыз аман болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Землетрясение болмасын. Әумин айтқан дейсің. Сол барлығына тілейтінім зор денсаулық, мол бақыт, ашық аспан. Шаңырағыңыз биік болсын. Рахмет. Құрмет алматылықтар, сіздерге қайырлы таң тілеймін. Және де жалпы менің есімім Қуаныш. Қуанышты күндері таңғы студиямен бірге қуанып жүріңіздер. Мына бала ақын екенін көріп тұрмыз. Бәрекелді жігіттер. Ендеше біз дәл қазір жарнамаға кезек берейік. Ал жарнама біткеннен кейін сіздердің әндеріңізді бірге тыңдап, баршамыз бірге билейік. Бір нәрсені айтқым келіп отыр. Біздің осы шығармашылығымызды жалпы қолдайтын біздің солтүстік өңірінің мәдениет басқармасына бізді әрқашан қолдап жүреді. Алғысымызды білдіргіміз келеді. Көп рахмет, пайдалана отыра мәдениет басқармасына үлкен. Тамаша, керемет. Рахмет айтамыз бізде сіздерге. Сіздердің арқаларыңызда бүгін Алматыда отыр, иә? Жігіттер келіп отыр. Олай болса қымбат көрме, дәл қазір жарнама, одан кейін жігіттердің орындауында керемет ән тыңдаймыз, билейміз. Бізбен бірге болыңыздар. За тебя моя мадам, я тебе калы мадам, я тебе калы мадам, за тебя моя мадам, за тебя моя мадам, камрюху свою продам, я тебе калы мадам, за тебя моя мадам. Шаштары ырбиып, белді ырбиып, көйлегі тұртиып, қызы да ұялмай, көздері тұңғиып, қарады жымиып, тамырын тартылып барады, ойбай ай. Кеңірде көртеніп, көздері бөленді, уланған мастық. Сезімге қимылда серпіліп, не деген еркелік қадады көзім көзіме. За тебе моя мадам, я тебе калы мадам, я тебе калы мадам, за тебе моя мадам, за тебе моя мадам, камрюху свою продам, я тебе калы мадам, за тебе моя мадам. Берілді биге айнала, қадалған көзбен байбала. Байқа-байқа сені аймалап, алып кетпесін айғыда. Шарапастан теппейді, бұйырғаның кетпейді. Мен бәрін-бәрін реттеймін, саған ешкім жетпейді. Мейлі, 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 үрпейген шыштарың менің. Мейлі, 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 қиылған қастарың менің. Мейлі, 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 ұрбыйма үрпейді. Бейбім менің биле, биле, биле. Нұрқия себе. За тебе моя мадам, я тебе калы мадам, я тебе калы мадам, за тебе моя мадам, за тебе моя мадам, камрюху свою продам, я тебе калы мадам, за тебе моя мадам. Ал кеттік. Қызылжар продакшнның талантты жігіттері, керемет, көп көп рахмет. Бәрекелді, керемет ән екен. Иә, көңілі көтерілді. Сіздерге тек қана шығармашылық табыстар тілейміз. Жаңа әндеріңіз болса, біздің студия ашық әрдайым, біз сіздерді күтеміз. Иә, үлкен-үлкен белестерден көріне беріңіздер. Рахмет.